Бүгін мен сіздерге телефоннан реклама шыға берсе, қалай оңай құтылу жолын айтамын. Өзімнің де жақында телефонымда сөйтіп реклама шыға беріп, тез құтылу жолын тапқан болатынмын. Қанша видео көрдім ютубтан, соның бәрін жасадым. Олар көмектескен жоқ. Ол үшін настройкаға кіреміз. Настройкаға кіріп біткеннен кейін приложение деген приложениені табамыз. Одан кейін все предложенияны аламыз, басамыз. Біздің телефонымыздағы барлық предложениялар шығады осылай. Загрузка. Сол предложениялардың ішінен ойынға ұқсас заттар басылған. Солардың үстін басамыз. Мысалы, қазір мен сіздерге көрсетейін. Мысалы, үстін басамыз. Сол жақта удалить деп тұрады, ортасында дәл удалитті бассаңыздар, рекламаларыңыз өшетін болады. Әрине, мен алдында өшіріп рекламадан құтылған болатынмын. Бірден бір жолы сол болды. Жасап көріңіздер, пайдалы болатынына сенімдімін. Бірнеше ойын жазылуы мүмкін. Соның ішінен қарайсыздар. Жаңағы рабочий столда телефонның ол ойындар болмауы мүмкін. Мысалы, мен телефонымда мүлдем ойын жоқ. Бірақ та жаңағы настройкада все предложенияның ішінде бірнеше ойында балам басып тастаған екен. Соны удалить ету арқылы мен құтылған болатынмын.